الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا فليس Минна. Рауаху Аль-Бухари. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Абдулла ибн Амрда келген хадисінде былай дейді. Біздердің кішілерімізге, яғни біздердің арамыздағы кішілерге ізеттілік, мейірімділік көрсетпеген үлкендерімізге құрмет көрсете білмеген пенде бізден емес деді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сондай бір көркем мінезділіктің түрін баяндап жатыр. Ол үлкен адамның кіші өзінен кіші болған, жасы төмен болған жас нәрестелерге болсын мейірімділікпен қарамаған, оларға жанашырлық танытпаған, ақылын айтып, нұсқау көрсете алмайтын, үлгілі бола алмайтын пендені бізден емес деп айтты. Екінші, арамыздағы үлкен болған, қария болған, ақсақал болған, ана болған, әже болған үлкен кісілерге құрмет көрсете алмаған, үлкенге деген хақысын өтей алмаған пендені де бізден емес деді. Сондықтан, құрметті бауырлар, құрметті ағайын, қазақта айтады, қарты бар үйдің қазынасы бар дейді. Біз қаншалықты үлкендерімізді құрметтесек, ізеттік білдірсек, жәрдемші болсақ, біз соғұрлым Алла Тағаланың алдында көп сауапқа, екі дүниенің табысына жетеді екенбіз. Дұғасы қабыл болатын кісілердің бірі үлкен, қариялы, аузы дуалы кісілер. Қандай да бір қарт қарияларға жәрдем берсек, көмектессек, ісімізбен, сөзімізбен оларға жақсылық жасасақ, олардың біздерге жасаған дұғалары қабыл болады екен иншалла. Міне алдымызда сонау кезіндегі үлкен басшылықтан біздерді қандарыменен, терлеріменен көкіректерін оққа тосып қорғап қалған санаулы ата әжелеріміз бар. Біз сол кісілерге әрдайым құрмет, ізеттілік жасауымыз керек. Әрдайым сол кісілердің жақсылығында, қызметінде болуымыз керек. Дүниеден өтіп кетсе де, оларға біз артынан дұға бағыштау, сауап бағыштау біздерге парыз болады екен иншалла. Сондықтан, құрметті ағайын, осы күнде қазақтың даласында бұрын-соңды болмаған қарттар үйі деген бар. Сол қарттар үйіне біз барып тұрамыз. Кәдімгі мұсылман баласы болған, ұлты қазақ болған аталарымыз, әжелеріміз сол үйде бала шағасыз паналауда. Бұл имансыздықтың белгісі екен. Сондықтан құрметті ағайын, біздер кішілерімізді мейірімділікпен қарайтын, үлкендерімізге құрметпен қарайтын үммет біз. Аллах Тағала осы сипатымыздан айырмасын. Ва ахиру дауана, альхамдулиллахи раббиль аламин.